Таға жоғарғы медициналық колледжі 102-ші топ. Оқуға ақша жобасы бізге берілген тақырып, оқу көшбасшысы, викториналық сұрақтар сайысы. Біз бұл сайыста екі топқа бөлініп, бір-бірімізге сұрақтар қою арқылы жарысатын боламыз. Сұрағым, жалпы қандай адамды көшбасшы деп атаймыз? Оқу көшбасшы өз тобын алға жетелей алатын, және де білмегенін көрсететін адам. Оқу көшбасшысының тиімділігі неде деп ойлайсыңдар? Әркімге көмектесіп, әр адамға қол ұшын созу. Сендердің ойларыңша, оқу көшбасшысы ең алдымен неге назар аудару керек? Менің ойымша, көшбасшы ең алдымен адамдардың істеген іс-әрекетіне және де адамдардың бір-біріне деген қолғабыс беруіне назар аудару керек. Жалпы, екінші топқа қоятын сұрағым, көшбасшылық дегеніміз не деп ойлайсыңдар? Басқарудағы іс-қимылдарды сипаттайды. Сендердің ойыңша, оқу көшбасшының әр ортада болуы қаншалықты маңызды деп ойлайсыңдар? Бүгінде менің ойымша жалпы топтың алға қарай жылжуына оқу көшбасшының тиетін жағы көмегі зор болады. Оқу көшбасшының топтағы басқа да адамдармен қарым-қатынасы қандай болу керек? Көшбасшының топтағы адамдармен қарым-қатынасы жақсы болу керек деп ойлаймын. Себебі ол топтағы бірлікті көрсетеді. Үш топқа сұрағым, оқу көшбасшысының негізгі үш қасиетін атаңыздар. Білімділік, сенімділік, адамдармен қарым-қатынасы. Балалар, бүгінгі сайысымыз осымен жақсы аяқталды деп ойлаймын, екі топта жақсы өнер көрсеттіңіздер.